Азаматтардың құқықтық сауатын арттыру мақсатында өңірде жауаптылар тегін құқықтық көмек көрсетеді. Нотариус, адвокат, сот орындаушыларға көпбалалы отбасылар, әлеуметтік аз қамтылғандар, сондай-ақ әлеумет өндіріп алу, зейнетақымен жәрдемақы тағайындау мәселелері бойынша жүгінуге болады. Азаматтарға білікті мамандар заң аясында көмек көрсетеді. Бүгінгі күні өңірімізде 20-ға жуық заң консультанты мен 90-нан астам адвокат халыққа тегін заңгерлік кеңес береді. Мамандар жыл басынан бері 2000-нан астам азаматқа, ал былтыр 6000-ға жуық тұрғынға құқықтық көмек көрсеткен. Мақсат халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру және тегін заңнамалық көмек көрсету, дейді әділет департаментінің мамандары. Әлеуметтік осал топтар, яғни көп балалы отбасы, табысы кедейлік шегінен төмен тұлғалар және отбасылар, зейнеткерлер, бірінші екінші топ мүгедектері, Ұлы Отан соғысының қатысушылары және оған теңестірілген тұлғалар, басқа мемлекеттер аумағында ұрыс іс-қимыл әрекеттерінің ардагерлері осыларға кез келген құқықтық мәселе бойынша құқықтық көмек тегін көрсетеді. Ал белгілі бір мәселелер сұрақтары бойынша алимент өндіру, зейнетақы тағайындау, қандас мәртебесін алу осы сұрақтар және тағы да бірнеше сұрақтар бойынша тегін консультация ғана емес, сотта өкіл болу да тегін көрсетіледі.